бүгін мемлекеттік рәміздер күні тәуелсіздігімізді айшықтайтын ұлттық символдарымызға биыл 32 жыл толып отыр 1992 жылы ту елтаңба және әнұранымызды таңдау үшін жоғарғы кеңес президиумы жұмыс тобын құрды осыдан кейін ел аумағында конкурс жарияланды бір ғана тудың өзіне 600 адамнан 1000-нан аса нұсқа түскен ал елтаңбаның таңбаның 245 жобасы әнұранның 750 елу үлгісі байқауға қатысқан ту таңба және әнұран бүгінде мемлекетіміздің егемендігі мен тұтастығын бейнелейтін оның ажырамас атрибуттары біріне айналды алды. мың жетінші жылы төртінші маусымда қабылданған мемлекеттік рәміздер туралы конституциялық заңға сәйкес жыл сайын дәл осы күні мемлекеттік рәміздер күні мерекеленеді бүгінде еліміздің әр аймағында бірқатар іс шара жоспарланған мемлекеттік концерттер түрлі байқаулар мен патриоттық кештер өтеді маусымның алғашқы күндерінен бастап елордада да арнайы челлендж өтіп жатыр тұрғын үйлер мен ғимараттардың балконы мен терезелеріне мемлекеттік ту ілінеді